Биыл облыс бойынша 6000-ға жуық оқушы мектеп бітіреді. Ал түлектердің соңғы қоңырауы әдеттегідей 25 мамырда өткізіледі. Бұл туралы Батыс Қазақстан облыстық білім басқармасының басшысы Айгүл Мыңбаева өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткен брифингте баяндады. Басқарма басшысының айтуынша, биылғы шектеу іс-шаралары ескеріліп, шара бірнеше форматта жүзеге асырылмақ. Айта кетсек, осы уақытқа дейін дәстүрлі түрде оқытып келе жатқан мектептер 9 және 11 сынып оқушылары үшін соңғы қоңырауды ашық аспан астында өткізе алады. Сонымен қатар қосымша 2 нұсқа ұсынылып отыр. Ол сынып ішінде немесе онлайн түрде өткізу. Ал қашықтан білім алып жатқандар үшін соңғы қоңырау мерекесі онлайн режимде болмақ. Білім ошағында соңғы қоңырау кеші өткізілетін жағдайда барлық санитарлық талаптардың қатаң сақталуын мектеп әкімшілігі назарға алуы тиіс. Соңғы қоңырауды ұйымдастыру барысында барлық қатысушыларға соңғы қоңырау іс-шарасын өткізу тәртібі және қауіпсіздік талаптарды сақтай туралы нұсқаулықтың қатаң ұсынау сақтай отырып, ата-анасының немесе заңды өкілінің тек біреуінің қатысуы, бетперде режимін және 1,5 метр арақашықтықты сақтау кешенді қауіпсіздік шараларын қамтамасыз ету бағытында ұйымдастырылады. Сонымен қатар педагогикалық этика мен сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында мектеп әкімшілігін және педагогтерге кез келген сыйлықтарды алуға және сыйға тартуға қатаң тыйым салынатынын назарларыңызға жеткіземіз. Мектеп әкімшілігі ғимараттың алдына санитайзерлер мен зарарсыздандыру құралдарын орнатуға міндетті. Аттестат табыстағанда барлық оқушы 2 метрлік қашықтықты сақтауы тиіс. Ал мектеп түлектерінің қорытынды аттестаттауы 28 мамырда, ал мектеп бітіру емтиханы 1 маусымда басталады. Биылғы жылы алтын белгі белгісін үміткерлердің жазбаша жұмыстарын білім басқармалары жанынан құрылған комиссия емтихан жұмыстарын тексереді. Комиссия құрамында жазбаша емтихандар өтетін пәндердің білікті тәжірибелі мұғалімдері кіреді. Комиссия емтихан жұмыстарын тексергеннен кейін нәтижелерін білім беру ұйымдарына жіберіп, мектеп директорларының бұйрығымен төсбелгі иегерлерінің тізімі ағымдағы жылдың 10 маусымына дейін бекітіледі. Мектептер бұрынғыдай оқу озаттарының тізімін өздері жасай алмайды. Ал 26 мамырдан бастап жазғы мектептер ашылады. Ол жерде қашықтан оқыту кезінде оқу үлгерімі нашарлаған оқушылар білімдерін шыңдап, олқылықтың орнын толтыра алады. Баланы жазғы мектепке қабылдау үшін ата-ана өтініш жазу керек. Жазғы мектепке ниет білдірген барлық балғын қатыса алады. Гүлсара Марат, Рүстем Ишанов, Алтынбек Абдиялов, Ақжайық телеарнасы.